Теріскейдегі бір ғана ауданында халық өздеріне тиесілі 100 мың гектардан астам жерден айырылып отыр. Бұл Шалақын ауданындағы ауыл шаруашылығы алқабының 40%-ы. Егістік алқаптарын кезінде серіктестіктер түрлі жолмен не сатып жіберген, не банкке кепілге қойған. Ал алақандай жері жоқ 10 мыңға жуық тұрғын бірнеше жылдан бері соттасып келеді. Бірақ нәтиже жоқ. Ал бұл жалғыз осы ауданға тән мәселе емес. Ашынған халық үкімет жанындағы жер реформасы жөніндегі комиссия өкілін аймаққа арнайы шақырып, Ғабит Мүсірепов ауданында жиын өткізді. Бұл жиынға үміттерін үкілеп келген тұрғындар алқалы мәжіліске уақытынан 2 сағат бұрын жиналды. Олар үшін Чистополье ауылының мәдениет үйі арнайы босатылған. Байқағанымыз, мұнда жақын маңдағы аудандардың бәрі келіпті. Айыртау, Жамбульский, Шалақын, Шалақын, Ғабит Мүсірепов. Сонымен 4 ауданнан келген ауыл халқы 240 орындық залға әрең сыйды. Ортаға шығып сөйлемін деушілер де көп болды. Бәрі де мәселесін бүгін тағы бір рет көтеріп, оның тезірек оң шешілгенін қалайды. Бірақ микрофон негізінен тек елді мекеннің атынан келіп отырған делегаттарға ұсынылды. Ал келтірген деректерге құлақ түрсек, жерді жоғалтып жіберген кәсіпкерлердің жұмысқа әрекеттері мен құлықтарына құрық бойламайды. Вся проблема началась. Бәленің бәрі біздердің шаруа қожалықтарымыз Әлби Агро атты алып холдингтің құрамына қосылған кезде басталды. Оның қарамағына солтүстіктегі 25 шаруашылық өтті. Ал олардың жалпы жер көлемі 1 миллион гектардан асады. Міне сол холдинг біздің қожалықты несие алуға итермелеп әбден қарызға батырды. Несие сомасы 4 миллиард 700 миллион теңге болатын. Ақырында іс сотқа жетіп 16 мың гектар жерімізден айырылып қалдық. Оны қайтару үшін бізге аукционға қатысуға да мүмкіндік берілмеді. Сөйтіп соңында біздің жеріміз күрделі алаяқтық схеманың желісімен Қазагроға беріле салған. Басқа ауылдардағы жағдайда осыған ұқсас, жер банкке кепілге қойылып, ақырында басқа кәсіпкерлерге бәссауда арқылы сатылып кеткен. Бірақ сол аралықта заңсыздықтарға көп жол берілген дейді белсенділер. Оның бәрін істі әбден зерттеп байқаған ауыл тұрғындары сотқа бірнеше рет шағым түсіріпті. Бірақ неге екені белгісіз, кейде судьялар бұл тартпас айғақтардың өзін назарға алмаған. Біздің жағдайымызда былай болып тұр. Судебный эксперт назначать еткен, сонда былай шығып тұр. Печать залогқа қойған тоны сол жер агрофирма жер ананың, ол жер ананың печаты емес деген шығып тұр. Және де сол 2017-16 жылғы протоколдардың извещенияларындағы директордың өзінің қолы оны кемес болып шығып тұр. Және басқа қойған үлеске 800 үлескердің сол моментте баяғыдан қайтыс болғаны және кейбір үйлердің қолдарын экспертизамен дәлелдеді, ол олардың қолы емес екенін. Ал бүгінгі күнде сот осы эксперттердің тұжырымын дұрыстап қабылдамай, бізге отказбен не шығарды, үкім шығарды. Сот билігінің көңілі қалған тұрғындар президент әкімшілігіне дейін хат жолдапты. Алайда жоғары жақтан үлкен үміт күтіп отырған кезде олардан да қайыр болмағаны қатты қынжылтады дейді ауылдықтар. Біз районнан бастаған хатымызды әне міне деп администрация президентке жеткізген кезде ол қайтадан отпискамен облысқа келіп, облыстан районға келген сол районның адамдары 2 жыл бұрын бастаған мәселені шеше алмаған адамдармен қайтадан отырып осы мәселені талқылағанда біз анау Zoom конференциямен шынын айтқанда күлдік. Өздері де күледі. Осындай міне жүйе дейді. Осындай жүйемен біз алысқа бармаймыз. Мәселе созылған сайын халықтың күн көрісі де қиындап барады деп жиналғандар. Себебі ауылда тұратын қарапайым отбасыға жерсіз жан бағу мүмкін емес. Міне скоро 70. Мен жақында 70-ке толамын. Осы жасқа дейін жемшөптің дәл бүгінгідей қымбаттағанын көрмеппін. Біздің арықбалықта малға беретін бидай қолжетімді болатын. Ал қазір ешқандай астық ала алмай отырмыз. Жайылым мен шөп шабатын жер де жоқ. Тіпті екі тауға сыраудың өзі қиын боп кетті. Сонда қалай күн көреміз? Айта кетейін, аталған жиынға теріскейдегі бір емес бірнеше ауданның халқы келгенмен облыстық әкімдіктен бірде бір адам болмады. Жергілікті аудан әкім болса, менің де қолымнан келер шара жоқ дейді. Мы в первую очередь исполнительный орган. Біз бірінші кезекте атқарушы билікпіз. Заңда не айтылса, соны орындаймыз. Ал мына жерде серіктестер мен халық арасындағы мәселе азаматтық құқықтық іске жатады. Дегенмен халыққа барынша көмектескіміз келеді. Сол үшін де қазіргі жер иеленіп отырған кәсіпкерлерден ауыл тұрғындарына қандай да болсын материалдық үлес беріп отыруды сұрап жатырмыз. Ал жер қайтарылсын деген талаптарыңыз заңмен қолдау табатын болса, біз оны қуана қабылдап орындауға дайынбыз. Ал облыстық прокуратура жер мәселесіне кінәлі деген тұлғалардың алды сотталып жатқанын және бірқатар қылмыстық іс қозғалғанын жеткізді. Жиында белгілі болғандай, мұндай мәселе тек солтүстікте ғана емес, көрші облыстар мен еліміздің өзге өңірлерінде де бар екен.
Маған қазір Шымкент қаласы, Қызылорда, Алматы, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарынан хабарласып жатыр. Оларда тура осындай мәселе. Мен енді осы проблемаларды шешу үшін қолданыстағы заңнамаға оң өзгерістер енгізуге күш салам. Бірақ жер мәселесімен жылдар бойы соттасып, қатты шаршап, әбден ашынған халық тек жер комиссиясымен ғана шектелмек емес. Олар енді президенттен зор үміт күтеміз дейді. Сөйтіп жиын соңында ауылдықтар мемлекет басшысына бейне үндеу жолдады. Тамир Бергулов, Виктор Полянный, солтүстік Қазақстан облысынан, хабар 24.